Күн райының қолайсыздығына байланысты 5 облыстағы тас жолдарда көлік қозғалысына шектеу енгізілді. Ақмол облысында бұрқасын соғып тұр. Жезқазған Петропавл, Екатеринбор Алматы, Көкшетау Рузаев автожолдарының жекелеген бөліктерінде шектеу бар. Сондай Қостанай, Ақтөбе, Шығыс Қазақстан, Солтүстік Қазақстан облыстарында қар жауып, желдің күшеюі салдарынан бірқатар тас жол жабық. Абырой болғанда республика жолдарында жол көлік апаты тіркелген жоқ.